Осыдан бірнеше күн бұрын Қостанай және Ақтөбе облыстарында шегірткенің қаптағаны туралы ақпарат тараған болатын. Іргелес өңірлерден келуі мүмкін қауіпті жәндіктің алдын алу мақсатында солтүстік қазақстандық диқандар шегірткеге қарсы күрес жұмыстарын күшейткен. Ғабит Мүсірепов ауданындағы Береке агро серіктестігінде 61 мың гектарға жуық жер заласыздандырылыпты. Данный момент ситуация. Біз Қостанай және Ақмола облыстарының шаруалармен тығыз байланыстамыз. Бүгінде бізге облыс әкімдігі мен аумақтық және фитосанитарлық инспекциялар көмек көрсетіп жатыр. Қазіргі таңда егіс алқаптарында жәндіктер байқалмайды. Александр Балякиннің Береке агро серіктестігінде еңбек етіп келе жатқанына 21 жыл. Оның айтуына қарағанда шегірткеге қарсы улау жұмыстарына кейде жаңбыр мен жел кедергі болады екен. Бүгінде тиісті шаруаны атқаруға 3 техника мен 10 адам жұмылдырылған. Жұмыс кестеге сай жүріп жатыр. Бір күннің ішінде біраз аумақты дезинфекциялап шығамыз. Техникамыз жаңа, шаруаны тез әрі сапалы атқаруға мүмкіндік береді. Аумақтық инспекция мамандарының айтуынша облыс бойынша ахуал тұрақты. Өңірде фитосанитарлық тексеріс кезінде табын шегірткелер анықталған жоқ. Тиісті техника мен препарат қоры жеткілікті. Зиянды жәндіктерге қарсы күрес жұмыстары жаз айының басынан бері жүргізіліп жатыр. Ақтөбе және Қостанай облыстарының аумағында табын шегірткелердің таруына байланысты және біздің облыста оны алдына үшін арналып штаб жұмыс істедік. Онда басқа облыс бойынша фитосанитарлар тексеру жүргізді. Онда зиянды организмдер анықталған жоқ. Облыс фермерлер зиянкестер қарсы ем жүргізді. Жалпы өңірде 1,5 мыңға жуық бірку техникасы бар. 734 мың гектар егіс алқабына арналған препарат қоры да жетерлік. Гүлден Сембаева, МТРК.